аптада Қазақстан темір жолы ұлттық компаниясы Маңғыстау.кз. Пришло шахтах, типа. Хойсандаш, холды ұстамасандаш. Жігіттер! Ох ты, не деген динамика. Бірден келесіп алайық, темір жол жайлы әзіл мүлдем айтпаймыз. Командировкада жүр қой, демалайықшы. Кешар Нұрсұлтан! Сахнаға шықтық па, басты мақсат халықты күлдірту керек. Ғалымжан, менде бір әзіл бар. Не деген патача? Мына Грэмиді жеңіп алған Иманбек. Айтып отырмын ғой, темір жол жайлы керек емес. Зачем Иманбек? Онда саясат жайлы. О, саясат дұрыс міне. Мына жас депутат Геннадий Шиповский айтқандай, темір жолға қайтадан кіріп кетіп жатсыңдар. Керек емес, темір жолды айтпаңдар. Бізге мынандай түрмен тұрыңдар. Жоғары лигаға өту керекпіз. Ол үшін бізге мына көрермендер қазылар алқасы сын көзбен қарап отыр. Олар ұсақ түйек нәрсені қатты байқайды. Сен бауың байла, нәпсіңмен күрес, адал бол, кетіп түзу жолға түсек. Көрдіңдер ме, біз күтпеген жерден әзілдейміз. Тихо! Ох, міне басталып кетті. Жайдарман жетінші арна декорация. Ого! Құшым, бая, шаным есенаға. Жайдарманға өтекші. Қойсын, ойты сұрамайсын. Жаңа маусым. Анжан. О, не деген ыңғайлаған сәбиінде осы. Қай жақтан шықтым, мына жақтан. Бара жатырмын. Бұл біздің командамызда Сәкөш. Сәкөш бізде командада ең жас. Жас сізден кішкентай. Бұл бізде орынсыз жерде мақтанады. Кеше қызыммен, короче, ресторанға орын. Екеуміз отырық. Сушиге заказ берін. Ой, де, братан, депутат. Пицца келді сосын. Байқасаңыздар, негізі бір түрліміз. Бір түрлі демекші Қайрат. Қайраттың бір түрлігі соншалықты бізде аяқ астынан бардақ шығарды. Түбіліс басып кетуі мүмкін. Ти чо, ех! Тыныш! Министерствода ағамыз соғып жатыр. Алло? Маңғышлақ Алматы поезд секілді көп сөз байымыз. Бәріміз білетіндей Шыңғысхан отырарды 6 ай ала алмаған. Сонымен көреміз, 5-ші ай, 30-ші күн отырар қақпасының ішінде. Шарикте баландаш, гүлді кіргізіңдер, биші қыздар қайда? Достар, көрейік, батасын ұмытып қалған ата. Мына бата емес та? Жоқ, ол бата емес. Мына кешегі бет-бет-бет істейтін брусия ғой да? Жоқ, ойланшы. Потом кіреміз да, асқа еріп не істей берейік, потом асқа берекет адам. Осы. Көз алдымызға елестетеміз. Егер де 17-ші ғасырда фастфуд болса. Салам алейкум, донер ма? Не ма, 2000 донер алса кола тегін ба? Доставка бар ма сізде? Доставка болса тез жүресіз, отырардың алдында 6 ай болды, балдардың қарны ашты. Актерлық шеберлігі мақты жігіт автобуста. Так, келесі аялдама, достықтан түсетіндер бар ма? Достық бар ау. Ауыз біршілік болмай тұрған жанды қинайды. Елім деген ері болмаса... Жол ақысы қайда? Қазақ деген елдің. Башта Сайманның, жол ақысын беру керек. Менің аялдамам емес екен. Кешіріңіз. Отыр орныңа. Жындысың ба сен? Келесі аялдама, бірлік. Бірлік бір жерде тірлік бар. Рахмет. Құрметті көрермендер, құрметті әділ қазылар алқасы. Ойынымыздың басында айтып кеткенде, біздің темір жолда күтпеген жағдайлар орын алып жатыр. Мысалы, қарапайым пойыз құрастырушыдан әлемдік деңгейдегі Иманбек шыққан болатын. Және де еліміздің батыры ғарышкер ағамыз Тоқтар Әубәкіровтің өзінің біздің темір жолды жасайды. Ғарышкер темір жолда ойлаш. Сіздермен бірге оған осы ойынға самолетпен ұшып келген Маңғыстау газеті. Рахмет. Рахмет, Маңғыстау кезет командасы Қазақстан темір жолы ұлттық компаниясының басшылығына өз алғыстарын білдіреді. Атап айтар болсақ, компания басшысы Сауранбаев Нұрлан Ермекұлына.